Армысыздар, қадырменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Еша Жаскелеңұлы. Және Нұргүлжан Келдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Заң бойынша 14 жасқа толған жеткіншек еңбек етуге құқылы. Бірақ сол еңбек қаншаға бағаланады? Жеткіншек еңбегі заңды әрі қауіпсіз болу үшін не істеу қажет? Бұл туралы мен Қуанар Мұсағалиева айтып бермекпін. Орал қаласының 60 жасар тұрғыны өзінің анасын өлтіріп, 13 жылға темір торға тоғытылды. Сот процесі туралы толығырақ мен Ажар Хамитова тарқатамын. Қаламызда тағамнан жаппай улану фактісі тіркелді. Осы орайда дәрігер мамандар алдын алу шараларын ескертуде. Жазғы демалысқа шыққан оқушылар немен айналысады? Қаламызда жастайына жұмысқа жегілгендер қатар көппе. Олардың құқығы қалай қорғалып, нендей жағдайлар жасалады? Шаһардағы сауда орталықтарында да, саябақтарда кәмелетке толмаған жастар өріп жүр. Біреу демалып жүрсе, енді бірі өзінің бақасын тауып жүр. Бүгін жергілікті тәртіп сақшылары қалалық мәдени және демалыс саябағында арнайы рейдке шығып, осындай жасөспірімдерді анықтап қайтты. Толығырақ келесі сюжеттен білейік. Бала еңбегін қанау. Бұл тақырып жаз белгіп, балалар демалысқа шыққанда қайта көтерілетіні рас. Бірі құрылыс алаңдарынан табылса, бірі кафе мейрамханаларда ыдыс жуып, напақасын табады. Ал 14 жасқа толмаған балалар еңбек етуге қаншалықты құқылы? Ел заңнамасы бойынша кәмелетке толмаған жеткіншек күніне 4 сағаттан артық жұмыс істеуіне болмайды. Десе де бұл қағида әр жерде сақтала бермейтіні рас. Рейд барысында анықталғандай 17 жасар Манат күндізгі сағат 11-ден кешкі 9-ға дейін жұмыс жасайды. Тәртіп сақшыларының айтуынша әдетте олар жұмыс берушімен келісім шартқа да отырмайды. Еңбегіне сәйкес ақылары да тұрақсыз. 18-де болмаса қазір деген бұнда соны сөйдені жазып отыр. Қанша балдар каникул кезінде мысалы жұмыс жасап жатыр, қызмет жасап жатыр. Соның бәрі сол жөнінде жақсы ма? Мәдениет және өнер паркінде осы өзінің кезекті рейдтік шаралар өткізілуде, яғни жұмыспен кәмелетті жасқа толмағандарды жұмысқа қамтуға байланысты сондай рейдтік шаралар жүргізудеміз. Осы рейдтік шаралар жүргізу барысында бірнеше кәмелетті жасқа толмағандарды жұмыс иелері сол жұмысқа тартқан жөнінде анықталып, оларға ескертулер жасалды. Және де кейбіреулеріне әкімшілік хаттамалар толтырылып, сонда жұмыстар жүргізілуде. Біз де қала тұрғындарының бала еңбегіне қатысты көзқарастарын біліп көрдік. Жұмыстердің алдында арнайы документті ата-аналар істету керек. Полицияға бар. Содан жұмыс істеуге болады. Жұмыс істеу әке-шешелердің қарауында болса, біреудің қарауында болса, жауапты кісіге керек. Жұмысқа үйрету керек бала кезінен. Жұмыс істемесе өте қиын болады. Я считаю, что детям надо работать, и чтобы их не обманывали. Біз студияға осы материалды дайындаған тілші Қонар Мұсағалиеваны шақырдық. Қонар Айбекқызы, өзіңізден естігенді жөн көріп отырмыз. Сонымен кәмелет жасқа толмаған жасөспірімдерге еңбек етуге мүмкіндік бар ма? Егер олар қаражат тапқысы келсе, не істейді? Рахмет, Нұргүл. Бұл тақырып төңірегінде біздер облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық өкілдерімен байланысып көргенбіз. Өкінішке орай облысымызда мемлекет 14 жасқа толған балаларға ешқандай жұмыс ұсынбай тұр. Алайда 16 жасқа толған балаларға Жасыл ел, құрылыс жасағы деген сияқты бағдарламалар мүмкіндік ұсынады. Жазасын өтеп шыққандарды жұмысқа орналастырудың қандай жолдары бар? Әдетте аяғын шалыс басып, қолдарына кісен тағылғандар бостандыққа шыға салысымен еңбекке тартылумен, нәпақасын табуда тосқауылдарға тап болып жатады. Осы орайда темір тордың ар жағына шыққандардың жұмысқа тезірек орналасып, қоғамға бейімделіп кетуіне жұмыспен қамту орталығы көмектеспек. Сюжетке зер салайық. Бүгінде жергілікті билік тарапынан жазасын өтеп шыққандар мен пробация қызметінде есеп тұрғандарды жұмысқа орналастыру бойынша квота бекітілген. Оған сәйкес жұмысшы топ құралып, аталмыш категориядағы адамдармен кездесулер ұйымдастырылып, құқықтық кеңес беріледі. Мәселен, жыл басынан бері жұмыспен қамту орталығына пробация қызметінде есепте тұрған 40 адам жолықса, олардың тең жартысына әлеуметтік көмек көрсетілген. К нам обратилась с начала года. Жыл басынан бері пробация қызметінде есепте тұрған 40 адам орталыққа жолықты. Олардың ішіндегі 22 азамат әлеуметтік көмек шараларымен қамтылды. Мәселен, 13 адам тұрақты жұмысқа орналасса, 6 адам қысқа мерзімдік курстарға жіберілді. 4 азамат қоғамдық жұмысқа тартылып, 1 адам әлеуметтік жұмысқа тартылды.
Қос тараптың келіс сөздер алаңын айналған кездесу осымен екінші рет ұйымдастырылып отыр. Оның нәтижесінде 5 адам тұрақты жұмыспен қамтылса, 6-ы қысқа мерзімді курстарға жолдама алған. Айта кетелік, бүгінгі таңда қалалық пробация қызметінде 759 адам есепте тұр. 14-ші маусым, осы ағымдағы жылы, 4-ші жаңа кездесу өткен, бұл жиналыс кезінде жалпы сотталғандар бір-біріп келіп, бізге өздерінің жаңа оқуға жаңа тілек ниеттерін барын және жұмыс жасауға тілек ниеттерін барлығын ескеріп, олардың кейін пробациялық қызметте өздерінің қандай жақта ниеттер барын айтылады бұл жиналыста. Бұл жиналыстан кейін қазіргі таңда 6 адам осы жұмысқа кіріп кетті. Бұл жұмыс жасаған кезде әр адамның жаңа сотталғанның есепте тұрғанның өзінің ниетіне байланысты жұмысқа кірген болатын. Темір тордың ар жағынан шыққандар еңбекке тартылуға қанша ниеттенсе де еңбек нарығы осы категориядағы адамдарға әрқашан қолжетімді емес екені жасырын емес. Есепте тұрғандар аталмыш шаралардың пайдасы зор екендігін мойындауда. Я вот стою служб пробации на учете. Пробация қызметінде есепте тұрғалы жұмыссыз болғанмын. Инспектормен бірігіп осында келдік. Урал Строй Инвест компаниясына жұмысқа тұрдым. Бұған дейін есепте 3 айдай тіркеліп тұрғанмын. Бүгінде жазасын өтеп шыққандарды әлеуметтік бейімдеу мен жұмысқа орналастыру бойынша ауқымды жұмыстар атқарылуда. Ұйымдастырылып отырған жұмысшы мамандықтарға оқыту курстары соған дәлел. Аталмыш курстарда біліктілікке ие болып оқуға ниет қылған әр азамат бостандықта бос жүрмесі анық. Айдана Мойленқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Рустам Жұмашев, ТДК-Ақыр телеарнасы. Анасын өлтірген қылмыскер 13 жылға темір торға тоғытылды. Орал қаласының 61 жастағы тұрғыны ашу суға тойып алып, егде тартқан анасын жүрек тұсынан пышақтап, екі қайтара бетінен ұрыпты. Жасы 80-ге таяған күйеу ана ұлының соққысынан кейін тіл тартпай өміріме қоштасады. Тергеу жұмыстары барысында күдікті өзінің жасаған қылмысын мойындапты. Алайда сот процесі барысында қылмыскер өзінің сөзінен айнып отыр. Анасын өлтірген қылмыскердің үкімі әлі заңды күшіне енген жоқ. Сотталушы Солоникова жазасы оның іс-әрекетіне сәйкес жаза тағайындау талабын ескере отырып, қылмыстық кодексінің 99 бабының 1-ші бөлімінің санкциясын ескере отырып, яғни ол жерде 8 жылдан 15 жыл аралығына санкция көзделген, сол көзделген жазаны мөлшерін ескеріп, прокурордың жәбірленушінің позициясын және қылмысты ауырлататын мән-жайды ескеріп, қылмыс жасағаннан кейінгі оның әрекетін ескеріп тағайындалды. Қаламызда жаппай тамақтан уланы фактісі тіркелді. Облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына бірдей ауру белгілері бар 4 адам қабылданған. Бүгінде науқастарға тиісті медициналық көмек көрсетілуде. Дәрігер мамандардың айтуынша, жаз мезгілінде, яғни ауа райының ыстық кезінде микроағзалар, соның ішінде ауру тудырушы бактериялар үшін қолайлы жағдай туындап, тағамнан улану қаупі арта түседі. Сондықтан гигиена талаптарын сақтап, сапалы азық-түлікті тұтынған жөн. Бактериялық зерттеу алып атырмыз, енді қаралады, ем қабылдайды. Бүгінгі таңда жағдайлары жаман емес. Енді бір эпитачактан төртеуі сол жерден тамақтанған. Енді сол тамақтың улануы, ана условно патогенный деген бізде сондай флора бар. Соның токсинмен соған уланған. Қол таза болу керек, қолын жуып тамақ ішер алдында, кей жерден тамақ ішпеу керек. Және тамақтың бүлінген, бұзылған тамақтарын, тамақтың түрі басқаша болса, сондай тамақтануға болмайды қазіргі уақытында. Кез келген жерден тамақтануға. Және тұрып қалған тамақты, ол тамақты сақтау, несі бұзылған кезде ол тамақтарды тамақтануға болмайды. Қадірменді көрермендер, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Ендеше арнамызбен бірге болыңыздар. Қостанайда достармен бірге демалуға кеткен бала өлімінің мән-жайы белгілі болды. 10 жастағы Ршат Харикулының өлімін тергеудің алдын ала нәтижелері белгілі болды. Жексенбі күні іздеу шараларына еріктілер мен сүңгуірлер қосылып, жедел тергеу тобы құрылды. Баланың денесі 26 маусымда 2 тәуліктен астам уақыттан кейін пәтер иелер кооперативі аумағындағы саяжайлардағы судан табылды. Марқұмның анасы мүрдені таныған. Сот медициналық сараптама қорытындыларына сәйкес, жеткіншектің көз жұмуының себебі суға толық сүңгіп өлген кездегі тыныс алу жолдарының толу жағдайындағы механикалық асфиксия болған деп хабарлады облысы прокуратурының басқарма бастығы Қайрат Жүсіпов. Қазір тергеу жалғасып жатыр. Оқиғаның себептері мән-жайы анықталуды. Жеткіншектің достарымен бірге бақшалық қауымда котлованға барып шомылмақ болғаны белгілі. Шымкентте 7 жасар баласын өлімші етіп сабап, мүгедек ете жаздаған ана ұлын балалар үйіне өткізуге қарсы емес. Аналық құқығынан айыруға да келісетіндігі туралы
тілхат жазып берген. Бұл туралы Ордабасы аудандық білім бөлімінің маманы айтты. Құжаттардың барлығы облыстық кәмелетке толмағандардың сотына ұсынылды. Қазіргі таңда анасының 10 айлық екінші қызы бар. Қазір ішкі істерден бізге осы екінші баласын тиісті жерге орналастыру жөнінде арнайы хат түсті. Ол жөнінде де біз қазір құжаттарды толық жинақтап, өзіміздің аудан әкімі жанындағы комиссияға ұсындық, дейді білім бөлімінің әдіскері Бақберген Сәрсенбеков. Еске салайық, анасынан зәбір көрген жеткіншек облыстық балалар ауруханасына Ордабасы аудандық ауруханасынан ауыстырылған. Ауыр жағдайда жеткізілген бүлдіршіннің денесінде күйік іздер де болған. Жақында жансақтау бөлімінен шыққан бала әлі бір аптадай дәрігерлердің бақылауында болады. Ордабасы аудандық білім бөліміндегілер бала қайда алдағы аптада Шымкенттегі бейімдеу орталығына орналастырылатындығын мәлімдеді. Облыстық балалар ауруханасындағылар бүлдіршіннің денсаулығы жақсы дегенді айтып отыр. Бас дәрігердің орынбасары Болат Нұсқанбаевтың айтуынша, бір қол, бір аяғы қимылдауы қиын балақайдың толықтай сауып кетуіне мүмкіндік бар. Тек ол үшін оңалту жұмыстарын іздеу керек. Бүгін парламент сенатының соңғы жалпы отырысы өтіп, сенаторлар жұмысын қорытындылады. Ал депутаттық мандаты аяқталған 12 сенатор жылы орынмен қоштасты. Осы сессияда парламент палаталары 84 заң жобасын талқылап қабылдады. 10 заң жобасына сенат өз түзетулерін енгізді. Палата отырыстарында сенаторлармен 70-тен аса депутаттық сауал жарияланды. Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев палат жұмысын қорытындылай келе депутаттық мерзім аяқталған әріптестеріне сәттілік тілеп, жаңадан сайланған депутаттарды көп жұмыс күтіп тұрғанын айтты. Ал 6 жыл бойы жоғарғы палата депутаты болып, жайлы орынға үйреніп қалған экс-депутаттар үшін сенаторлықпен қоштасу оңай емес болмады. Көбі зейнеткерлік жасқа келсе де, ұсыныс болса жұмыс істеуге құлшынып тұр. Сенат үйінен Әсел Мәбілденова толығырақ баяндап береді. Елде саяси реформа орын алып, парламенттің мәртебесі күшейгелі бір қатар мәжіліс депутаттары тарапынан бір палаталы парламент құру туралы ұсыныс айтылған болатын. Естеріңізде болар, депутат Азат Перуашев мәжіліс пен сенатты біріктіру керек, біз унитарлы мемлекетпіз дегенді. Алайда сенаторлар бұл ұсынысты қолдамады. Жоғары палатада 6 жыл бойы отырған экс-депутаттар ел қамы үшін ерен еңбек еттік дейді. Сабырлы сенаторлардың басым көбі зейнет жасына келіп қалғандар. Дегенмен ұсыныс түсіп жатса, жұмыс істеуге құштарлық танытып отырғандары баршылық. Оған мен қайта түсуге өзім ниетімді болған жоқ. Өйткені осы 6 жыл маған жетіп жатыр. Соған рахмет айтып, қоштасып сөйлеп жатырмыз. Өйткені көп жұмыстар жасалды. Енді алдында әлі істер бар жасалатын. Жасымыз келіп қалды деп айтуға да болады, бірақ сонда да әлі күш қуат, жігер бар, құдайға шүкір. Шығармашылықпен айналысамыз, енді бір ыңғайлы кез әрине жұмысқа шақыру болса, енді барамыз ғой деген ойдамыз, өйткені әлі де күшіміз, қуатымыз бар. Мен кәсіби журналистпін, бұған дейін сенатқа дейін мен 38 жыл бұқаралық ақпарат құралдарында жұмыс істеп келгенмін, соның 18 жылын бас редактор болған адаммын. Сенаторлар бүгін қызмет орнын босатуы керек болғандықтан бірқатар кабинеттегі дүниесін буып түйіп депутаттық креслосымен қимастықпен қоштасуда. 70-ті алқымдап қалған экс-депутат Владимир Редкакашин әзірге жұмыс іздеуге асығып отырғам жоқ дейді. Ну, чувство, наверное, чувство немножечко, так сказать, есть какое-то чувство грусти. Әрине көңілім құлазып отыр. Қимастық бар. Бұл жерде өмірімнің өте жақсы кездері өтті. Шынында айтайын, одан арғы жоспар құрғам жоқ. 2 ай демалып алғым келеді. Сосын көреміз. Депутаттық мандатының мерзім аяқтаған экс-сенаторлардың бірқатары риза көңілмен кетіп жатса, кейбіреулері мүлдем сұхбат беруден бас тартты. Алдағы жоспарымызда шаруаларын болмасын деп журналистерді киіп тастағандары да бар. Сенат төрағасы өз кезегінде су жаңа сенаторларды көп жұмыс күтіп тұрғанын айтты. Сайлаушылардың сеніміне ие болып, қатарымызға жаңадан қосылатын әріптестеріміз палатының заң шығару жұмысының пәрменділігін арттыруға тың серпін беретініне кәміл сенемін. Ал бүгін соңғы пленарлық отырысқа қатысып отырған әріптестерге шын жүректен алғысымызды айтамыз. Жалпы алғанда аймақтардағы мәслихатпен 16 парламент сенатының депутаты сайланды. Оның 4-і қайта сайланған депутат. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Парламент сенатының депутаттарын сайлау аяқталды. Орталық сайлаудың қорытындысын жариялады.
әр облыстан Астана және Алматы қалаларынан бір депутаттан барлығы 16 депутат сайланды. Республиканың 14 облысында Астана және Алматы қалаларында парламент сенатының депутаттарын сайлау өтті. Айта кетейік, сайланған депутаттардың жетеуін мәслихаттар ұсынса, тоғызы өзін-өзі ұсынғандар. Сенат депутаттығына кандидаттардың орташа жасы 57 жас, бас аяғы 16 сенатор сайланып отыр. Оның төртеуі қайта сайланған депутат. Сол жаңа сенаторлар парламенттегі қызметін күзде бастайды. Себебі ертең парламенттің осы сессиясы жұмысын тәмамдап, халық қалалары жазғы демалысқа аттанады. Сайлау науқаны барысында барлығы 89 үміткер ұсынылды. 38 кандидат сайлау бюллетендеріне енгізілді. Сайлауға 3242 таңдаушы қатысты. Парламент сенатының депутаттарын сайлауға 518 халықаралық және отандық байқаушы, 244 қазақстандық және шетелдік бақ өкілі қатысты. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадырмен дағайын астырлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман, сау болайық.